Қайырлы күн, Еуразиялық. RG құндылықтары туралы сөйлесейік. Біз бәріміз алуан түрлі өңірлердің, кәсіпорындардың, активтер мен бөлімшелердің өкілдеріміз. Біз ортақ дәстүрлерді және әр өңірдің мәдени ерекшеліктерін мақтан тұтамыз. Жұмыстан басқа әркімнің жанына жақын қызығушылықтары бар. Кейбіріміз жылдар бойы жастарға тәлімгер болып келеміз, ал басқалары еңбек жолын енді бастап жатыр. Бірақ бәрімізді ERG-дегі жұмысымыз біріктіреді. Бұл біздің үлкен ортақ үйіміз. Және көршілердің өміріндей, біздің жұмысымызда мінез құлықтардың ресми ережелеріне де жарияланбайтын нормаларға да байланысты. Ресми ережелер бұл еңбек шарты, заңнама талаптары мен рәсімдер. Бірақ нормаларды сіз бен біз анықтаймыз. Біздің ұжым футбол командасы деп елестетіп көрейік. Ойын ережелері елге, жаттықтырушыға, немесе төрешіге байланысты өзгермейді. Дегенмен, сіз екі бір-бірінен айнымайтын, бірдей команда таба алмайсыз. Бір командада қателіктерге төзу, бір-біріне көмектесу, бас беру және ережелерді бұзбау қағидаты сақталса, екінші команданың ойыны тұрақты, қысымға, тегеурінді футболға, жеке шеберлікке сүйенеді және қателіктерді кешірмейді. Сонымен командалардың қайсысы жеңеді? Болжау қиын. Әркімнің бүкіл команданың мінез құлық ережелерін сақтауы маңызды. Біз қай команда туралы сөйлесетініміз маңызды емес. Футбол командасы, достар тобы, немесе балқытушылар бригадасы. Бірыңғай құндылықтар, бірыңғай нормалар. Жұмысты жайлы етеді және нәтижеге жетелейді. Мінез құлық нормалары әртүрлі болған кезде, тіпті жалпы рәсімдерге қарамастан, жанжалдар болмай тұрмайды. Ең бастысы, мұндай ұжымда ортақ мақсатқа жету мүмкін емес. 2017 жылы Еуразиялық топтың үлкен ұжымы құндылықтарды жаңартуға кірісті. Командалық жас сынды алуан түрлі корпоративтік іс-шараларға қатысқан 6500 әріптесіміз жұмыла кірісіп, ортақ құндылықтарды айқындауға септесті. Маңыздысы, құндылықтарды жоғарыдағы басшылық емес, оларды біз өзіміз анықтадық. Сонымен топтың 5 құндылығы: қауіпсіздік, тиімділік, бірлік, жауапкершілік және даму. Әр ұғымның мағынасы неде? Мысалы, бірлік деген сөзді әркім өзінше түсінеді деген ой келеді ме? Әрбір құндылықтың оның нені білдіретіні, қандай мінез құлық екендігі туралы өзіндік егжей-тегжейлі сипаттамасы бар. Бұл сипаттаманы өз жұмысыңызға немесе, мысалы, әріптестермен бірге қай әрекеттердің құндылықтарға сәйкес келетінін, ал қайсысы құндылықтарға сәйкес келмейтінін, немесе оларға мүлдем қайшы екенін талдай аласыз. Күмәнданған кезде корпоративтік тәртіп кодексіне, басшыңызға, HR қызметкеріне немесе академия қызметкеріне хабарласыңыз. Біз бұған тек қуанатын боламыз. Егер әрқайсымыз өзімізге менің қазіргі іс-әрекетім RG құндылықтарына сәйкес келе ме деген сұрақты қойып, оған шынайы жауап берсек, нәтижеге тезірек жетеміз және ұжымымыз достық қарым-қатынаста болады. Есіңізде болсын, құндылықтар бұл біздің күнделікті іс-әрекетіміздің компасы. Құндылықтар туралы толымды ақпаратты RG Қазақстан, RG Академиясы және RG Digital University арналарынан біле аласыз. Жазылыңыз және жаңалықтардан хабардар болыңыз.